31 мамыр саяси қуғын-сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күні. Ресми мәліметтерге сүйенсек, 1927-1953 жылдары 160 мыңнан астам қазақстандық саяси репрессияға ұшырап, оның 25 мыңы атылған. Қазақстан аумағында құрылған лагерлерге 5 миллионнан астам адам жіберілген. 2021 жылы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бұйрығымен дәл осы жазықсыз қуғын-сүргінге ұшырағандар туралы мәлімет жинақтау үшін арнайы комиссия құрылды. Қазір бұл бағытта мемлекеттік комиссия жұмыс істеп жатыр. Комиссия көп жұмыстар жасап жатыр. Өздеріңіз білесіздер, былтыр осы жылдың басында, қаңтарда мемлекеттік кеңесші 31 тон таныстырды. Бұл комиссияның бұрынғы осы қуғын-сүргін құрбандарын ақтаудан қандай ерекшелігі бар? Біріншіден, мынау архивте көп жабық тақырыптар бар бізде. Жабық фондтар бар, қорлар бар. Сонда құпиясыздандыру процесі жүрді. Оның өзімізде қатыстық әрбір құжатты танысып, соған құпиясыздандыру туралы қаттама толтырылады. Ол бір. Екіншіден, жалпы бізде әдетте орталық мұрағаттар, архивтер қаралғанда облыстық, аудандық деңгейдегі архивтер қаралмаған. Қазір сол ауданға дейінгі архивтер қаралып жатыр. Үшінші жағдай, біздегі тізімде, жалпы репрессияға ұшырағандардың тізімі деген нәрсе, әдетте бір кезде 90 жылдары қаралған тізім сол күйінде қалып қойған, бірақ оны толықтыру, оған үлкен жаңағы жинақтар шығару маңызды. Қазір күні бірнеше облыстарда, жаңағы 31 томның аясында, мысалы, бірсыпыра облыстарда қазір 20 том, 10 том шығып жатыр. Бұның барлығын жаңағы мемлекеттік кеңес айтты, бірізді, тиянақты бір қалыптан жүргізу керек деп. Қазір енді тура санын айту қиын. Енді мен енді оның қазір санын айта алмаймын, бірақ енді өздеріңіз есептеңіздер, мысалы кеңестер одағы бойынша сол кезде 5 миллион 800 мың адам гулактар мен түрлі айдауларда болды. 5 миллион 800 мың. Егер сол халықтың санына қарайтын болсақ, сол 5 миллион 800 мыңды қазақтың жағдайына қарайтын болсақ, онда қомақты дүние шығады. Соның ішінде 815 мың адам атылған. 815 мың. Ол да одақ бойынша. Ал енді бұның сыртында бір ауылдарға келіп, 30-30 кәдімгі 60 тан ауылдар болған. Ешкім тергемегенде ол ешқандай қаттамаға еш жерге түспеген жағдайлар бар. Мен трагедия осындай. Босқындар бар, Қазақстанның шекарасына шығып кеткендер, жолда атылғандар бар. Олардың тізімі жоқ. 1937 жылы отанын сатқан деп айыпталғандардың отбасы мүшелерде жаппай қуғын-сүргінге ұшырай бастады. Саяси айып тағылғандардың әйелдері еш дәлелсіз қамауға алынып, лагерлерге жіберді. Тек соларға арналып Карлактың Ақмоладан арнайы бөлімшесі құрылады. 1 жастан 3 жасқа дейінгі балалы әйелдердің алғашқы легі Ақмолаға 1938 жылдың 6 қаңтарында келе бастады. Осылайша кезең-кезеңмен 62 ұлт өкілінен тұратын 20 мыңнан астам әйел Алжир лагерінде отырып шыққан. Олар 18-20 сағат жұмыс істеген. Алжир лагерінің жанында Жалаңаш деген көлде олар қамыс шапқан. Өткен ғасырдың алғашқы жартысындағы қазақ халқының басына төнген зардаптан миллиондаған абзал отаны мен халқы үшін қызмет еткен азаматтардың тағдырына таңба салды. 100 мыңнан астам адам жазықсыз сотталып, 4-тен 1-і өлім жазасына кесілді. Зиялы өкілдерімізді жер аударды. Еліміздің аумағында 11 еңбекпен түзеу лагері болды. Соның ішінде Целиноград ауданында орналасқан тоталитарлық жүйенің шексіз қатыгездігін үнемі еске салып тұратын Алжир тарихи мемориалы да бар. Туған жерінен зорлықпен көшірілген 5 миллионға жуық адам қасиетті қазақ жеріне пана тауып, Қазақстан олардың құтты мекеніне айналды. Бұндай қасіретті күндері болашақ ұрпақ ұмытпауға тиісті. Қазақтың бас көтерер зиялысының көпшілігі қуғын-сүргін құрбанына айналды. Әсіресе кеңес билігі азамат соғыс жылдарындағы ұлт тәуелсіздігіне белсене қатысқан Алашорда қозғалысының көптеген қайраткерін тізімге алып отырды. 1928 жылы Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Бағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытов, Халел Ғаббасов сынды 44 буржуаз ұлтшыл қамауға алынды. Алаштың азаттығы үшін күрескен танымал тұлға Мағжан Жұмабаевтың бейнесі әлі де толық зерттелмеген. Осыған дейін ұлт зиялысы туралы тың дерек аудан орталықтарында жүйелі түрде іздестірілген жоқ. Соңғы жылдары мағжан танушылар Ресейдегі қуғын-сүргін құрбандар жайлы жасырын құжаттарды толықтай аша алмаған. Зиялы қауым өкілдері оның шығармаларын ағылшын, француз, испан тілдеріне аудару жөніндегі ұсыныстарын айтты.
Мағжанның дүниелері телегей теңіз. Біраз дүниелері архивте жатыр, ашылмай жатқан. Соны ашу керек. Біраз шығару керек. Мәселен, бізде ана тілімізде осы соңғы жылдары біраз кітаптар да шықты. Мағжанның аты шығып, көшелер беріліп жатыр, мектептің аттары беріліп жатыр, конференциялар өтіп жатыр, диссертациялар қорғалып жатыр. Бірақ мен ойлаймын, Мағжан әлі насихат аздау ма деймін. Себебі Мағжан өткен ғасырдың өзінде түрік тіліне көп аударылды. Мағжан деген ақынымыз бұл әлемдік деңгейдегі ақын. Конференция талай ой салады, талай дем береді, талай әлі де кітаптар шығады. Сондықтан мынау Мағжан ақынымыздың талай жатқан дүниелерін ашу керек деп ойлаймын. Мағжанның жұлдызы енді жанып келе жатыр. Мағжанның зерттеуі әлі алдымызда. Тек қана таза ақын, тек қана сол жаңа жазушы деп қарамау керек. Ол мектептесі, ол педагогика деген кітап жазған. Оның жаңа біреуі айтатын, у него глубокое знание математики дейтін. Бұл да дағы бір Мағжан бабамыздың зерттеуі бір үлкен жақсы қадам деп ойлаймын. Ел үшін бағалы құжаттар тарихшылар, өлкетанушылар, зерттеушілер тарапынан үлкен сұранысқа ие. Себебі тарихтан терең сыр шертетін бұл құнды деректер әлі де зерттеуді қажет етеді. Сондықтан тоталитарлық жүйенің тұзағына түскендерді өзгеше ойлаған үшін күнәсіз сотталғандарды, туған жерлерінен аяусыз айдағандарды, ГУЛАГ түрмелерінде жазықсыз көз жұмғандарды еске алу және есте сақтау елдің әрбір азаматының алдындағы қасиетті парыз.